жалғастырамыз ұлттық активтердің қайтару туралы заң жобасын жұмыс топтарында талқылау басталды құжатты таныстыруға екі бірдей министрлік өкілі келді заңнамада арнайы басқарушы компания құру көзделген Өткені шетелге кеткен қаржыны қайтару оңай болғанымен жылжымайтын мүліктің машақаты көп оны шетелде сату ұзақ әрі қиын процесс басқарушы компания сол үшін керек деді қаржы вице министрі ержан біржанов одан бөлек қорға түскен қаржының қай а жұмсалатынын қадағалайтын арнайы комиссия құрылмақ оның құрамында кімдер болады халықты қанағандар мен кезінде жемқорлардың жағдайын жасағандар соның ішіне кіріп кетпей ме депутаттар осыған Сол олигархтарға 30 жыл бойы заңды лайықтап келгендер әлі де билікте бар әлі де билікте отыр олар ешқайда кеткен жоқ бұл жерде заңды лайықтап келгеніне біразыңыз де айыптысыздар отырған өйткені Ө, санау санау күннің ішінде барлық маманды барлық жаңа шенеуніктерді ауыстырып жіберген жоқпыз ғой біз бұл ең басты мәселе сондықтан заңды лайықтап беру заңды солардың халықты елді тонауына лайықтап беретіндердің ішінде көптеген шенеуніктер олардың көбі сәл қызметте отыр ертең олардың мынау құрылған арнайы жаңа уәкілетті органның жанынан құрылатын комиссия кіріп кетпеуіне кім кепілдік береді